Қытайдың оңтүстік шығысындағы Гуандун провинциясында ер адам балабақшаға пышақпен шабуыл жасап, 6 адам мерт болды. Полиция 25 жастағы ер адамды тұтқындағанын және шабуыл себептерін анықтап жатқанын мәлімдеді. Құрбандардың арасында бір мұғалім, екі ата-ана мен үш бала бар. Тергеушілер оқиға қасақана жасалған шабуыл деп танып отыр. Полицейлердің сөзінше, шабуыл дүйсенбі күні жергілікті уақытпен 07:40 жасалған. Қытайда күш көрсетіп жасалатын қылмыс басқа елдермен салыстырғанда сирек, бірақ кейінгі жылдары елде пышақпен шабуыл жасау жиілеп кетті. Оның бірнешеуі мектепте болған. Айта кетейік, өткен жылы да осыған ұқсас оқиға қайталанған еді. Пышақ ұстаған ер адам оңтүстік шығыстағы Зянси провинциясындағы балабақшаға баса көктеп кіріп, үш адамды өлтіріп, 6 тұрғынды жарақаттаған. 2021 жылдың сәуірінде Гуанси Чжуан автономды ауданының Бейлю қаласында пышақпен жасалған шабуыл салдарынан 2 бала қаза тауып, 16 адам жарақат алды. 2018 жылдың қазанында Қытайдың оңтүстік батысында Чунцзиндегі балабақшада 14 бала пышақтан жарақат алып, ауыр халде ауруханаға жеткізілген еді.